Елімізде абайсызда химиялық жуғыш заттарды ішіп қойып, асқазан өңешін күйік шалған балалардың саны азаймай тұр. Дәрігерлер осылай деп дабыл қағып отыр. Өткен жылдың өзінде Алматыдағы педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығына осындай диагнозбен әр өңірден 100-ден астам бала келіп түсіпті. Мәдина жақында 4-ке келеді. 2 жасында абайсызда қазан жуатын сұйықтықты ішіп қойған. Содан өңеші күйіп қалған. Дәрігерлер өңешті кеңейтіп көрмек болып, сүмбілеу операциясына жасаған. Бірақ жарақаты ауыр болғандықтан оң нәтиже бермепті. Бала 1,5 жылға жуық асқазанға қойылған түтік арқылы тамақтанған. Осыдан 2 ай бұрын педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығының хирургтары Мәдинаға өңешті тоқ шекпен алмастыру операциясын жасады. Бұрын тек қана су ғана жетін, су сүт қана, қазір тамақтың барлық түрін жейді. Кәдімгі асқазанда тікелей асқазанға баратын түтікше болды. Сол арқылы сюрпризбен кәдімгідей тамақ беретін сұйық түрінде беретінбіз. Тамақты блендерден өткізіп, енді бізге қайтып келмейсіңдер деп жатыр. Өте қуаныштымыз ондай нәтиже болғанына. Біз бұрын ойлайтынбыз, бұндай операцияны шетелде болады екен деп. Бұл жолы Мәдина анасы екеуі Қызылордадан орталыққа оңалту курсынан өту үшін келіпті. 7 күн бойы бақылауда болды. Бүгін ауруханадан шығып үйлеріне қайтады. Операцияны жасаған хирургтар баланың денсаулығы жақсарып келеді дейді. Толық зерттеуден өткіздік біз. Рентген зерттеу, эндоскопиялық зерттеу. Олардың барлығында біздің орнатылған трансплантат деп айтамыз. Тоқ ішек ол кеңдігі жақсы, тарылу шыққандай жерде жоқ. Тамақ қалыпты түрде қанағаттандырып өтуде. Тоқ ішекті өз орналасқан тоқ ішектің орнынан белгілі бір бөлімін, яғни 30-35 сантиметрін бөліп алып, төс артынан кеуде аралыққа орналастыру, яғни төменде орналасқан ішекті мойынға дейін тарту. Бұл күрделі операция трансплантациядан соң өңештің қызметін тоқ ішектің бір бөлігі атқарады. Нәтижесінде бала өз аузымен тамақ ішеді. Дәрігерлер ата-аналар тұрмыстық химияға абай болса дейді. Оның қаншалықты қауіпті екенін ескертуден жалыққан емес. Қазір орталықта асқазанына түтікше қойылған тағы бірнеше бүлдіршіні жатыр. Химиялық сұйықтықты жұтқаннан кейін баланың бүлдіршіннің тағдырына балта шабылып, мүгедектік алып келуі мүмкін, немесе кей кезде қайтыс болуы да мүмкін. Жылына педиатрия ғылыми орталығында осындай 6-7 өңеш трансплантациясы жасалады. Өкінішке қарай оған басты себеп ата-аналардың тұрмыстық химиялық заттарды дұрыс сақтамауынан болып отыр. Оның барлығын баланың қолы жетпейтін жерге қою керек. Оған қоса дәрігерлер сұйықтықтың ыдысын ауыстырып, оны тәтті сусындардың құмырасына құймаңыздар деп кеңес береді. Себебі 5 жасқа дейінгі бүлдіршіндер дәл осындай түрлі түсті заттарға әуес болады. Қырлығаш Қайпекова, Радик Жакупов, 24 KZ, Алматыдан.